Көңілім қайтты достан да, дұшпаннан да. Көңілім қайтты достан да, дұшпаннан да. Алдамаған кім қалды тірі жанда? Алыс жақын қазақтың бәрін көрдім, жалғыз жарым болмаса анда санда. Пайда үшін біреу жолдас бүгін таңда, ол тұрмас бастан жыға қисайғанда. Мұнан менің қай жерім аяулы деп, бірге тұрып қалады кім майданда. Ендігі жұрттың сөзі ұрлық қарлық, саналы жан көрмедім сөзді ұғарлық. Осы күнде, осы елде дәнеме жоқ, мейір қанып, мәз болып қуанарлық. Байлар да мал қызығын біле алмай жүр, жаз жіберіп, күз атын міне алмай жүр. Сабылтып, күнде ұрлатып, із жоғалтып, ыза менен ыржиып күле алмай жүр. Саудагер тыныштық сауда қыла алмай жүр, қолдан беріп, қор болып ала алмай жүр. Ел аулақта күшайтқан топта таңған, арсыз жұрттан көңілі тына алмай жүр. Естілерде ісіне қуанбай жүр, ел азды деп надандар мұңаймай жүр. Ала жылан ашпаққа күпілдектер кісі екен деп үлкеннен ұялмай жүр. Бектікте біреу бекіп тұра алмай жүр, одағы ұры қарды қыра алмай жүр. Қарсылық күнде қылған телі тентек, жаза тартып ешбірі сүре алмай жүр. Қарындас қара жерге тыға алмай жүр, бірінің бірі сөзін құба алмай жүр. Құда тамыр, дос жаран, қатын балаң, олар да бір қалыпты бола алмай жүр. Бір күшті көп тентекті жыға алмай жүр, іште жалын дерт болып шыға алмай жүр. Арақ ішкен, мас болған жұрттың бәрі не пайда, не залалды біле алмай жүр. Жетіліп, жаз жайлауда қона алмай жүр, күз күзеуде жанжалсыз бола алмай жүр. Қыс қыстаудың қып-қызыл ол бір пәле оралып, ешбір шаруа оңалмай жүр. Жасы кіші үлкеннен ұялмай жүр, сұрамсақтар нәпсісін тыя алмай жүр. Сәлем борыс, сөз қулық болғаннан соң, қандай жан сырттан сөз боп сыналмай жүр?